Magazine. Қайырлы күн, құрметті оқушылар, құрметті әріптестер. Бүгін біз енді география пәнінің 7-ші сыныптың 3-ші б жобасын талдаймыз. Бұл жерде 1090 бойынша тарау берілген. Ол тараудың атауы литосфераның құрылысы және заттық құрамы бойынша қарастырамыз. Бұл 3-ші б жобаның негізгі тақырыбы болып есептеледі. Оның оқу мақсаттарын тоқталатын болса, бізде бірінші оқу мақсаты литосфераның құрамы мен заттық құрамын анықтайды. Екінші мақсат жер қыртысының тектоникалық және қозғалысын талдайды. Дрейф, коллизия, субдукция, спрединг деген процестерде. Мында қарайтын болса, бізде бірінші тапсырмада төменде берген тапсырманы орындаңыз. Литосфера дегеніміз не дейді? Тағы анықтамасын табу керек. Бұл жерде анықтама жазған кезде жалпы жердің 20 астеносфера қабатының үстінде орналасқан сыртқы қатты қабық болып есептеледі. Бұл бізде литосфера жауабы. Келесі екінші сызбада бос орындарды не істейміз? Толтырыңыз дейді. Мында қарайтын болса, жердің құрылысы берілген. Жердің құрылысына бізде не істелген? Әр жерде бос орындар қалып қойған. Яғни бос орындар біз қалай толтырамыз? Мысалы, біз жердің құрылысын айтатын болсақ, мына жерде сұйық ядро, одан кейін бізде қандай ядро кетеді? Одан кейін мантия, мантияның өзі екіге бөлінеді, төменгі, жоғарғы дейді. Мантиядан кейін бізде қандай қабат кетеді? Тағы да белгісіз, литосфера дейді, литосферадан қандай қабат кетеді? Яғни бізде толтырайтын болсақ, мына жерде жауабымызда үш жауап берілген. Бірінші, сұйық ядродан кейін қатты ядро кетеді. Одан төменгі мантия, жоғары мантия, жоғары мантиядан кейін бізде астеносфера қабат кетеді, мантия сақылды. Одан литосфера, литосферадан кейін бізде жалпы ол материктік және мұхиттық жер қыртысы болып екіге бөлінеді. Келесі С сұрағында кестені толтырыңыз. Кесте бізде үш бағанға бөлінген, яғни жер қыртысының түрі, қалыңдығы, қандай қабаттардан тұрады. Яғни жер қыртысының қандай түрлері бар, сол бойынша тоқталып кетейік. Бізде қарайтын болса, кесен жауаптарында бізде жер қыртысының екі түрі бар. Бізде материктік және мұхиттық. Оны жаңа сызбадан танысып көрдік мына жерде не. Енді осының екеуінің ерекшеліктерін жазатын болсақ, мысалы материктік жер қыртысының қалыңдығы 35 км-ден бастап 90 км-ге дейін қалыңдығы бар екен. 90 км ол бізде таулы аймақтар болып есептеледі. Қандай қабаттар бар дегенде, материктік жер қыртысы үш қабат кеседі. Ол бірінші бетіндегі шөгінді қабат болып есептеледі. Яғни органикалық тау-жыныстардың қалдықтары болып есептеледі. Топырақты айтамыз, одан кейін гранит, базальт қабат кетеді. Келесі мұхиттық жер қыртысы, ол материктік жер қыртысының қырынан жұқалау болып келеді. Оның жұқалау себебі, қазір айта кетемін, қалыңдығы 5-10 км бар, тек қана бұл жерде екі қабатты құрайды, шөгінді және базальт қабаты болады екен, гранит қабаты кездеспесе, сол себептен бұл қабат жұқа болып есептеледі. Жер қыртысы. Екінші бізде тапсырма берілген, екінші тапсырма бойынша А сұрағына тоқталамыз. Альфред Вегенердің континенттердің дрейфі теориясын екі дәлел келтіріңіз дейді. Бұл дәлел бойынша біз білеміз, бұл неміс ғалымы метеорологы кезінде жаңағы осы гипотезаны дәлелдеген. Айтатын болса, жаңағы бұрынғы айтатын болса, материктердің кезінде бір материк болған Пангея деген соның бір дәлелдегені. Енді сол немесіне екі дәлел келтіретін болса, бірінші дәлел ол Африка құрлығының батыс жағалауының сызығы оңтүстік Америка құрлығының шығыс жағалауы сызығына сәйкес келеді. Яғни екеуін қосатын болса, бір пазл болып жиналады. Екі материк, оңтүстік Америка мен солтүстік Африка құрлығы. Екінші дәлел Еуропа мен Американың фауна және флора әлемдері, бізде фауна деп екі рет қайталанып келген, флора мен фауна әлемдері ұқсас болып келеді. Яғни өсімдік әлемдері мен жануарлар әлемдері ұқсас болып есептеледі екен. Жақсы, келесі ары қарай бізде қарайтын болсақ, ежелгі Б сұрағында ежелгі супер континент Пангея дейді, қандай екі құрлыққа бөлінген дейді. Біз олар айтатын болсақ, екіге бөлінген, ол Лавразия және Гондвана бөлінген. Солтүстік жартышарда Лавразия орналасқан, оңтүстік жартышарда Гондвана орналасқан. Картаның көріп отыр, картасы бар. Жақсы, келесі үшінші бізде тапсырма берген, бұл кестеде қарайтын болсақ, кестеде берілген сюжеттер бойынша литосфера тақталарының қозғалыс түрін және атласты қолдану арқылы тақталардың атауларын анықтап қалыптасатын үдерісті сипаттаңыз дейді. Енді бізде қарайтын болсақ, бұл жерде сүйреттер берілген, бір екі үш сүйрет берілген, үш қозғалыс түрі берілген. Яғни бұл жерде несеміз, қандай қозғалыс түрі қалыптасатын жерден толтырып беру керек. Енді төменге түсейік, төменде бізде жауаптар берілген. Енді қарайтын болсақ, біздегі қозғалыс түрі бұл жерде конвергентті қозғалыс түрі, екі тақта соғылса бұл жерде мұхиттық және материктік тақтар соғылған, бұл жерде жүретін процесс субдукция деп аталады. Егер де материк пен мұхиттық тақтар соғылса, одан қалыптасатын жер бедері жанартаулар жағалауда. Екінші түрі ол бізде дивергентті қозғалыс дейді. Дивергентті қозғалыста екі тақта бір бірінен ажырайды, спрединг жүреді. Спрединг дегені екі тақта бірін ажырап несейді, жаңа жарықтарды түзеді екен. Жақсы, келесі бізде қарасақ болсақ, бұл жерде екі тақта дейді, мына жерде рифтинг болу керек негізінде.
үдерістің орнында екі, егер материк тақта болатын болса рейтинг жүреді, ал екі мұхит тақта болатын болса спрединг жүреді, яғни жарықтар пайда болады екен. Үшінші түрі бізде конвергентті қозғалыс дейді. Конвергентті қозғалыс екі тақта бір біріне соқтығысады. Мұнда қарайтын болса коллизия процесі жүреді, екі мұхит, екі материк тақта соқтығысып тұр, нәтижесінде таулар қалыптасады. Жақсы, осы бүгінше бізде талдаған бір жоба үшінші бір жоба болды. Назарларыңызға рахмет.